Ши тоқып жатырмын қызым. Мамандығым мақтанышым деп бұрынғы ата-бабаларымыз бекер айтпаған. Әр жұмыстың өзінің маманына болу керек. Яғни мен бұл жерде ши тоқу өнерін бастап аяқтағалы жатырмын. Шидің өзі үшке бөлінеді қызым. Ақ ши, орама ши, шым ши. Шидің өзі табиғаттан алынады. Яғни бұл өсімдіктен алынатын зат екен. Бұл шиді тоқу үшін бізге қойдың жүні керек екен. Бұрынғы ата-бабаларымыз қойдың жүнін пайдаланған. Оны тазалап, жуып, әртүрлі иістермен кетіріп, иістеткен. Содан кейін әртүрлі жапырақтың, гүлдің күлтесінің бояуларымен жіптерді бояған екен қызым. Көрдің ба? Әртүрлі түсті жіптеріміз бар екен. Енді мұны бізге шым шиде қазағымыздың әртүрлі ұлттық бұйымдары бейнеленеді. Мінекей, қарашы қызым, мына жерде не бейнеленген? Домбыра. Дұрыс. Мына жерде ше? Торсық бейнеленген. Бұрынғы ата-бабаларымыз сусынды осының ішіне құйған екен, я қызым? Мінекей, қара. Мына жерде қазақтың шашбауы. Шашбауды қыздарға шашбауы несіне таққан? Шашына таққан екен. Мына жерде не бейнеленген? Қазақтың ұлттық ою-өрнектер. Бұл текемет ретінде жасалған бұйым екен. Енді қызым, мен мына жұмысты екеуміз бірігіп аяқтайық. Кәнекей. Мына жерде бәрі бітті. Енді біз шашағымызды сәндеу үшін біз мына шашақты жұмысымызға ілеміз. Кәнекей. Байлайық мына. Сен ананы байлай, мен мынаны байлайын. Жұмысымыз байлай ғой. Жұмысымыз аяқталды. Мамандығым мақтанышым деп бекер айтпаған екен. Өнерлі әрі еңбек сүйгіш адамға тосқауыл жоқ.